саламатсыңарбы балдар Селер менен қайрадан көрүшүп жатқаныма, абдан кубанычтамын анда эмесе алиппе сабагыбызды баштайлы сабагыбыз көңілді өтсін. балдар мен сілерге бір табышмак қайтайын. Жандырмағын таап көргүлөчү Қазда да бар қызда да бар андай тыбыш карда да бар Бұл қайсы тыбыш болды екен балдар Тура бул қы тыбышы Андай айткылачы қайсы сөздөрдө қы тыбышы кездешти азаматсыңар Қас, қыз. Қар – мына ушул қ к тыбышы кездешти анда бүгін біздің тема қ тұлышы жана қа тамғасы. Бүгін сабақта қ тұлышының тамға менен белгиленишин жана қатқалан үнсіз екенін білесіңер тыбышы сөздүн каеринде айтылганын аныктап сөздү муунга бөлүп сүйлөм түзөсүңөр жана сөздүн маанисин түшүнөсүңөр балдар мына ушул билимдердин эмне үчүн керектиги жөнүндө сабактын аяғында ой бөлүшөбүз Келгілі, к тыбышын туыра оғып, үш жолы қайталап айталы к к к демек тыбышты біз оозубуз менен айтып құлағы менен ұқтық. ал тамғаны тамганы көрөбүз жазабыз окуйбуз эми к тыбышын тамга менен белгилеп көрөлү бул қа тамгасы алфавитте ар бир тамганын өзүнө тиешелүү аталышы болот бул қа тамгасынын басма түрі ал эми бул жазма түрі. балдар тыбыш тамга менен белгиленет кайталайбыз тыбыш тамга менен белгиленет келгиле к тыбышын үч жолу кайталап айтып көрөлү азаматсыңар балдар к тұлышын айтып жатқанда, телевиздин түпкү бөлігі таңдайызға тиіп, іштен чыққан үн тоскоолдукка ұчырап, қату айтылды демек қ тұлышы қатқалан үнсіз. азыр сөздерді туура угуп эки жолу қайталап айталы каткалаң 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 үнсіз. Жақшы. Бұл қ баш тамғасы. жана кичине тамғасы. эми балдар қас деген сөзгі талдоо жүргізіп көрөлү Өткен сабақта талдоо бұл сөзді қанша тыбыш қанша тамға, қанша мұн бар екенін анықтарын білген билгенбиз мисалы қас деген сөзді үч тыбыш бар Қайсы тыбыштар бар екенін айталы айталычы к а с демек 3 тыбыш 3 тамга бар экен муунга бөлүнбөйт бөлін. к тыбышы сөздүн башында кездешти мына сөзгі сөзгө жүргіздік. Кейінкі кийинки сөздөргө талдо талдоо жүргүзүп көрөлүчү бул эмне Тура. бул козу балдар козу эмненин баласы ооба козу койдун баласы эми козу деген сөзді екі жолу қайталайлы. козу козу балдар қайсы тыбыштарды оқтыңар? туура қ о с у демек бұл сөзді төрт тыбыш төрт тамға бар екен муунга бөлүп көрөлүчү ко зу Екі муунга бөлінді биринчи мууну қо, экинчи мууну зу балдар байкадыңарбы муундардан сөз түзүлөт екен. к тыбышы сөздүн башында кездешти азаматсыңар Бұл эмне Бұл түлкі. Барыбыз чогуу кайталайбыз түлкү түлкү балдар канча тыбыш уктуңар тыбыштарды атап көргүлөчү туура т ү л к ү демек бул сөздө 5 тыбыш 5 тамга бар экен эми муунга бөлүп көрөлү түл кү эки муунга бөлүндү биринчи мууну түл экинчи мууну кү к тыбышы сөздүн ортосунда кездешти азаматсыңар бул эмне тура. Бұл қалпақ. Қайталайыз. Қалпақ. Қалпақ. балдар қанша тыбыш уктуңар тыбыштарды атап көргүлөчү Тура. Қ. а л п а Қ. демек бұл сөзді алты тыбыш алты тамға бар екен. эми муынға бөліп көрөлү Қал, пақ. эки муынға бөлінді. Бірінші муыны қал, екінші муыны пақ. к тыбышы сөздің башында аяғында кездешті азаматсыңар демек балдар к тылышы сөздүн башында ортосында аяғында кездешерін білдіңер. Келгілі азыр ұшыл сөздерді қатыштырып, сүйлем түзіп түзүп Бұл сүйлемдің белгісі сүйлөм екі сөздің түзілді. Бірінші сөз қозу, емі, екінші сөзді толықтайлы. туура қозу, марады. кийинки сүйлөмгө көңіл буралы Бұл сүйлөм үш сөздің түзілді биринчи сөз түлкі. Қалған сөздерді толықтап сүйлөм түзөлү Қана – кім түзді? азаматсыңар түлкү токойдо 3 үчүнчү сүйлемді қарайлы. Бұл сүйлөм қанша сөзден түзілді? Оба, бұл сүйлөм үш сөздөн түзілді. келгиле чоғы сүйлөм түзөлү менин қалпағым бар азаматсыңар демек балдар сүйлөм сөздөн түзүлдү баарыбыз чоғы екі жолу қайталайлы. сүйлөм сөздөн түзілді. Сүйлім сөздөн түзілді. абдан жақшы. азыр балдар Чоғу біргелешіп, тыбыштарды так атап үн чығарып, муундарды окуйлу а -қ. А-қ. Ақ қа, қа. ал ал ла ла азаматсыңар дағы бір жол оқылу. ақ, ақ. қа, қа. ал ал ла

дагы бир жолу окуйлу Қақ. как Қал. кал ака акак Қалақ. калак азаматсыңар кийинки тапшырмада бұйымдардың атын туура айталы Бұл қалпақ, бұл топу бул чек. Дағы бір жолу қайталайыз. Қалпақ, топу чек. Бұл буюмдарды жалпысынан баш киімдер дейбіз. Қайталайыз. Baş, kıyım der. öngü kanday? Tura. Buların öngü ak. Emi söz menen buyumlar biriktirip aytalı. Ak, kalpak. Ak, topu. Ak, ele çek. азаматсыңар Дағы қандай ақ буюмдар болушу мүмкін балдар Оа Ақ жолуқ ақ көйнік, жана башқа буюмдар болушу мүмкін. балдар окуп үші, эмне деп жазылыптыр Оа, Қақ деген сөз экен ойлонуп көрөлүчү как дегенде сага кандай ой келди туура алма өрүктүн кагын элестеттиңер дагы ким кандай ойлоду азаматсыңар балка менен мыкты как деп айтышат кээде балдар Бір эле сөз эки нерсени түшіндіріші екен. Біле биле өлі. Қа тамғасын жазуыдағы элементке көңіл бұрғыла. жазып жатқанда жумушчу сапты ауыз. Үстіңкі сызық менен астыңкы сызықты пайдаланабыз алардан ашып кетпейбіз. Қалем сапты оң қолғы қармайбыз. Бұл кичине тамға. анда абада жазып баштайлы Қалем сапты үзбей жазабыз Дағы бір жолу қайталап күрілі. Бұл баштамға. Жазуыда жазууда күсізіқтан сызықтан баштап жазабыз Дағы бір жолу күрілі. балдар эми сабагыбызды жыйынтыктайлы жана эсибизге сактайлы бүгүн силер менен к тыбышы жана қа тамгасы менен тааныштыңар к тыбышы каткалаң үнсүз экенин билдиңер к тыбышы сөздүн башында ортосунда аяғында, кездешерін анықтадыңар. к қатышқан қатышқан сөздөрдү туура атап мұңға бөлі жана сүйлім түздіңір. муун сөздерді оқып, ой жүгүртүүгө қарата тапшырманы атқардыңар. Бұл білімдер сілерге керек себеби туура так сүйлөгөнгө кітепті шар оқуғаның арға абдан маанилүү балдар мен сілерге ишенем айтылған нерселерди ұғып, жетше алдың арды. Ушыны менен савағығыз аяғына чықты, көңіл көңіл отырғаның арға чоң Кейінкі кийинки сабакта көрүшкөнчө сақ саламатта болғыла.